Мектепті намаз оқитын оқушыларға ескерту жасалды енді қазақстандықтар 255 мін тенгеден көп аударым жасаса салық төлей ме коронавирус қайта келді оған қарсы вакцина салынып бастайма? Бала балабақшадағы сұмдық жай, оқиғаның мән жайы сәлден кейін массагет парақшасына тіркелі видеоны бөлісіңіз бұған дейін әлеуметтік желіде оқушылардың мектепте намаз оқыған видеосы жарияланған еді осы видеоға байланысты оқу ағарту министрі ғани бейсенбаев былай деп пікір білдірді қазір біз жағдайды анықтап жатырмыз оқиғаның қай мектепте қай өңірде болғаны әлі белгісіз толық мән жай анықталғасын белгілі бір шаралар қабылданады ең алдымен мектеп білім мен тәрбиенің ошағы сондықтан мектепте міндетті түрде ұстаздарымыз балаларымызға білім беруі керек бұл ұстанымнан біз тайған емеспіз сондықтан мұнда басқа мәселені көтерудің қажеті жоқ деп ойлаймын мектеп сапалы білім мен тәрбиені үйретуге арналған орын деді ол коронавирусқа қарсы вакцина салына ма денсаулық сақтау вице министрі бас мемлекеттік санитария дәрігері айжан есмағамбетова қазақстандықтарға коронавирусқа қарсы қосымша вакцина салдырудың қажеті жоқ екенін айтты сондай ақ дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының ұсынысы бойынша қазір халыққа COVID-19 вирусына қарсы вакцина салдыруға немесе ревакцинация жасауға қажеттілік жоқ алайда халықтың осал топтары ғана егде жастағы адамдарға екпе салуға болады бірақ мұны да эпидемиологиялық жағдайға байланысты әр мемлекет өзі шешеді деді вице министр сенаттың жалпы отырысынан соң енді аударымдар 255 жүз бес теңгеден асса тексеріс жүргізілуі мүмкін бе мәселе қайдан шықты бұған дейін мәжіліс депутаттары қарсы министрлігіне қазақстандықтардың мобильдік аударымдарын бақылауға қатысты сауал жолдаған болатын депутаттар жүзден аса мобильді аударым үшін нақты сома анықталмағанына назар аударды яғни қазақстандықтарға қанша теңге алғаннан кейін салық төлеуге тура келетіні нақтыланбаған алайда ұлттық экономика министрі нұрлан байбазаров бұл мәселені алда қарастыратынын жеткізді сонымен қатар жеке тұлғаның банк шотына 3 ай ішінде ай сайын жалпы сомасы 255 000 немесе жүз я одан да көп адамнан ақша аударылатын болса тексеріс жүргізілетінін жеткізді балабақшадағы сұмдық жайт әлеуметтік желіде алматы балабақшаларының біріндегі сұмдық жайттың видеосы тарады кадрда балабақшадағы үшлердің басқа баланы жабылып ұрып жатқаны көрінеді бұл оқиға алматы қаласын нөмірі елі бірінші балабақшада орын алған тәрбиеші осы сәтте басқа бөлмеде болған тәрбиешіге қатаң сөгіс түрінде тәртіптік жаза қолданылады бақылауды әлсіреткені үшін балабақша меңгерушісі де тәртіптік жазаға тартылады деп жауап берді алматы білім басқармасы сондай ақ алматы қалалық полиция департаменті үш жасар баланың ата арызы бойынша Жетсу ауданық полиция басқармасы тексері жұмыстарын жүргізіп жатқанын балабақша қызметкерлерін сондай ақ балалардың ата аналарын жауапкершілікке тарту мәселесі шешілетінін жеткізді тексерілген өзекті шына ақпаратты массагет сайтынан оқи аласыз